Бүгін 4 декабрь 2020 сенесі біз Гүлнара әпкенен істейік оның ақында бір интервью алма. Айтыңыз, Гүлнара әпке, насыл сіздің фамилия ве соядыңыз, адыңыз и отчество? Куртбединова Гүлнара Куртвелиевна. Қачыншы жылы doğdunuz? 1963 senesi. Қанда doğdunuz? Янгиюльде. Bu nasıl область? Ташкентская область. Узбекский ССР. Babanızın adı nasıl? Куртвели. O қанда doğdu? Карл деген койды. Карл. Карл. Ya da Karlı. Yok, Карл. Карл айтыр. Kaçıncı yılı doğdu? O 34 senesi. Onun familyası nasıl? Билялов. Siz Bilalova кетесіз, А, ну, Акайға çıkmazdan evvel Билялов. Kim çalışırdı babanız? Babam стройкада бригадир болып çalışıyor. Babanızın babanın, hartananın adlarını bilirsiniz? Bileyim. Айтыңыз. Babamı, anasının adı Emine edi, babasının adı Bilal. Kaçıncı yılları olарды оқанылар? Onu bilmeyeyim. Siz onların tanıyorsunuz. Yok, ular nede? Kırım'da? Yok, Koçken'de ne derste? Departamentda sürgünlükte birinci yıl ekside öldüген. Оларда kaç bala idi? Оларда Карбам, Билал Карбам evlengen men bitama bekar oğlan olup 3 balalı apay algan. Tulapay. Tulapaydı gülü akayı cenkte kayıp olgan. 3 balalı apay algan. Mına Emine bitama algan. Karбам. Билал Карбам. Олардың балалары yok? Yok. Ondan son 4 bala olada. 3 bala bitam balaları. 4 balada 2 kız, 2 oğlan ola уже Билал Карбам балалары işte. 7 balaları. 7 bala olayı. Adları айтыңыз. Adlarını mına 3 baladan bir tanesinin adını bileyim, Зейнеп. Зейнеп еді. Babamı doğuşlarına Azime alam, Gülsüm alam, son babam Kurtveli, küçük kardeşleri İzzet. Onların arasında kimse sağ mı? Yok, kimse yok. Ben şimdi yazayım adım Çokrak hakkında. Onun yanında Karl koyu. İyi. Andaşın bir şey yok. Bir şey yok. Ama bence şimdi Adın birisi Çokrak. ayeti Karlı, birisi ayeti Karl. Karl doğrusu. Karl doğrusu. Karl. Adın Çokrak'tan beni imcemedi, adın Çokrak'tan. Adı nasıl? Hasan imcem. Familiya? İslamov. O rahmetli oldu. Bir kızı kaldı. Bu nasıl baba taraftan? Baba taraftan ya. Babam Alas'ın oğlu. O adın Çokrak'tan. Ananızın aytınız adı nasıl? Anam İdiye Azizova. Kaçıncı yılı doğdu? 37. Sağım? Yok. 20 yıl oldu уже. 37? 37 senesi. O doğma hayırdan. O doğuldu Yevpatoriyada. Karбам Раскулачев еткенде Коклоуздан kaçkan Yevpatoriyaga. Anam Yevpatoriyada doğuldu. Tezlevde.
Значит, ана тарафтан Харбабаның қартананын білесіз? Білем, Азиз Қарбам и Азиме Битам. Доған елларын білмейсіз, Қарбам, Битам білем, 6-шы сенесі. Қарбам 1883 или 86 авле бір şey. Олардың қач баласы бар? Оларны Азиме Битамнен Азиз Қарбамы 2 баласы бар еді. Но Азиз Қарбам çok evlenген. Ondan evvel мен Азиме Битамдан evvel бірінші апайы olған. Онда да 2 бала. Азиз Қарбам білем. Азиз Қарбам бірінші апайындан балалары Зекия тезем и Феми дайым. Олар да жоқ енді. Екінші балалар? Азиме Битам мен анам Идие и Шукри дайым. Шукри? Шукри. Удар рахметлі олды былтыр. Есфуре ұжапчема байыз. Сіздің Харбабаңыз зеңгін адам еді? Зеңгін адам еді. Не бар еді? Топрақ? Топрақ бар еді, өзенлері бар екен, адамлары çalış екен. Не асыра еді? Садовод. Алма армут? Алма армут Өзбекстанға да мына сүргін олған сон, анда да алма дрегі, армут дрегі өсмеген ерлерде, Табақсай деген ерде, анда өстірген алма, армут, әуле. Қач ел олар яшадылар? 74 сенесі кечінді Қарбам, Битам, шын айтырым, 96 сенесім, 97 сенесім авле бір şey кечінді Битам. Ұмыттым. Анамдан бір қаш жыл евел кечінді Битам, 90 yaşına келіп кечінді. Анам 63-ке асчықы етмейіп кечінді. Анаңыз кім çalışırdı? Anam Өзбекстанда Черчикте швейный фабрикада çalışaydı. Ақайға шыққан сон çalışmadı. 6 bala oldu bizde anamda. Baba taraftan Bilal Харбаба не yapardı, ne uğraşırdı? Bilal Харба bilmeyeyim kim o еді. Yok. Что-то o taraftan. Табақ совхозында çalışқанлар, табақ асырағанларым Азиме алам айта еді. Табақ жия едік, құрыта едік деп, әуле біршілер айта еді. Sizin babanız ve ananız олардың қай баласы бар? 6. Айтыңыз. Babam birinci apayından bir balası var еді, қызы. Айтыңыз ады. Диляра. Татам 59 senesi. Sağ. Bir balası da var еді, o Өзбекстанда фақ оғанда кечінген. 2 bala var eken babamın 1. apayından. Anam 2. apayı 6 bala biz. Мен büyüğü. Айтыңыз адыларын. Gülnara, kardeşim Ziyedin, Elmira. Ziyedin. Elmira. Emine, Hatice, Sevilla. Siz boyugu. Yaxşı, айтыңыз, babanız, ananız ne айтырды Хырым ақында? Babam Özbekistan'dan milli harekette çalışaydı. Айтыңыз, Хырымдан сон қанда түштілер олар? Олар Қырымдан сон түштілер
мына Яңгиюльнің янына, бабам рахметлі түшкен Яңгиюль янына, анда Фрунзе совхозға түшкен. Сон Назарбекте яшағанлар, мына бабам, таталары, қардашы, оғлан қардашы, екі татасы бар еді, оғлан қардашы. Бабам воинский частьте çalışaydı. Как завхоз мавле бір şey, анда бірінші кез бар еді Яңгиюль янына. Бірінші кезде мына Фрунзе совхозының янына бірінші кез бар еді. ПВО войска ПВО, анда çalışaydı. О бір жерде оқыған? Жоқ, 4 сынып бітірген, потому что ана бабасы Женке, анасы балалармен, onun үшін бабам оқымаған, 4 сынып бітірген. Ну, не айтыр деп, Женка уақытлары Қырымда не oldu? Nasıl sürgünlük oldu? Олардың сүргінлігін тариф етеді, ağır olғанны, қиын olғанны. Сон айтқан еді, хасталанғанлары, нас хасталана еділер сүргінлікке келген сон, авалар ярамай, сулар кірлі дейді, хасталана еді адамлар деп, дизентерия олай еділер. 3 күн адамларын яқшы етіп оламасалар, укол етіп, о адамларын ғайып ете екенлер. Дизентериядан 2-3 күн бір анамда ойлай айтқан еді, бір ағасы 9 yaşına бала әуле түшкен дизентерияны әуле ғайып еткенлер. Қаты насыл? Нұрзет еді, олар егізлер еді, у балалар. Бұл кімін баласы? Мына Азиме битам балалар, оларын ұнттым мен. Музет и Нузет. Олар бірсі 5 айлық, олар керегі вақыт не доғылмаған, ертеже доғылғанлар. Сон қарбам оны бір данесі бір кереден өлген бала. Ал екіншісі қалпақ ішіне қарбам оны бақып өстірген. Тұмасшық. И 9 yaşına olғанда дизентериядан балаға укол yapып, бұл анам ағасы еді. Анау егізлерден бір данесін мазалы, балабан бала олған. 15 yaşına belli екенлер оны. О қадар балабан мазалы бала екен, ақылlı, дизентериядан хаста олып. Дайым келген, Феми дайым, оларын он бақмаға байланса да, ағасына айтқан, аға, мені алып кет, мені бүгін 3-ші күн яқшы олмады, мен бүгін енді өлдірежеклер деген. Дайымда жоқ дек адамды, наз өлдірежеклер сені, сен же байлансада ятасың деп айтқанлар. Айтқан дайым қардашына. И сон чағырған медсестра Азизов на укол деп, и дайым арада тез-тез кетейім деген бала ағламасын артымдан деп, больницаның воротасына бармаздан evvel қычырғанлар, Азизов брат скончался деп. Әулетіп, бала айтқан, и дайым өлгенжік өзіні ашады. Мен ғайып еттім баланы, алып кеткен осам деп, бала саққа жақ деп. Әуле. Сон қачынжы жылдан бабаңыз қошылды милли әрекетке? Бабам 60 сенелері, 60-ның башында милли әрекетте, соңына милли әрекетте еді, 89 senesi geçindi. Vakit milli harekette mına Enver Ağa Ametov көшіп келгенде, неден Қырымдан онан да не келгенде, бір ай біздің evimizde yaşadı Enver Ağa Ametov.
Новоалексеевкада ев тапқан жек, неткен жек, бір баласы хаста еді, астматик еді, енвераған баласы. Бабам евінде яшаған еді. Бабаныз қошуды миле әрекетке Яңгөлде, анда кимда çalışır bu миле әрекетке? Мұны мен оларын шын фамилияларын. Мына Айдар аға, Зейтулаев, олармен берабер, олар тапша еділер анда. Айдар ағанен тап уақыттен белі. Куда біліш олдылар, потому что дайым. Куда біліш олдылар уже 65 сенесі. А у уақыт кейджік çalışа еділер. Мұна бұл Ибраим аға, Байыров, нені мұна Амет Меметтің бабасы іште. Сон анда бар еді Қадыраға, мұна нені қайнатасы, Айдарағам қайнатасы, Санеттам бабасы. Қадыраға бақса фамилиясын шынчы күнттім. Олар Новоалексеевкада сон яшадылар. А вот мен айттым Муйдинов, Хурсейт аға, сон Абылаев, Яңгөлде Аблаев, мақсадны математик, педагог. Ана мен азчық ұмтам, башым тешілген сон, ұмтам. Амза аға. Амза, вот, математик, білем, Москвада берабер олған еді. Педагог. Ана адын ұнттым. Оларында білесіз, мен нас білем, национальный әрекеттешті. Москвада берабер олған едік, 87 сенесі, 88 сенесі олған едік. Сіз doğdunuz kaçıncı yıl? 63 senesi. 63 senesi. Siz mektepke vardınız Яңгөлде? Yok, Яңгөлге бармадым мектеп. Мен doğuldum Яңгөлде, а мектепте мен оқыдым. Мына бірінші кесте совхоз Фрунзе мектепінде оқыдым. Бір класс бітірдім, соң Новоалексеевка. Қырымға келдік, Қырымда... Siz kaçıncı yıl geldiniz? 71 senesi 9. Ağustos'ta geldik biz. А нечun baba istedi? O вақыт істеді Қырымға, o вақыт Қырым. Он даже Өзбекстанда мына баракта яшады да, o kadar айван бақайды, нелер сачайды, чөл сачайды, картоп сачайды, тонналарын сатайды де, ана таталарына, қардашына ев құрды, епсіне Назарбекте, учіне де. А өзіне даже ев құрмады. Мен де Қырымға барып ев құрачам. Башқа лаф етмейді. Епс айтайдылер оңа, Құртвеляға баракта құрандаңыз яшай, уназ оле ола сізге. Епсіне япасыз де, құрасыз, ярдым етесіз, кім бігене керек, ярдым етесіз. Не чүнде? Даже оғлан қардашым Қырымға барып сүнет етежем деп сөз берген еді де. Джемилев түрмеден шыққанда керек еді адамларын бір ерге топланмаға, а топланмаға ер тапмадылар. Сон бабам қардашымы сүнет етеді воинский частьте, анда топлай адамларын дуа япам деп. А өзі собрание яптылар. Ау қадар бабам Қырымда барып оғлым сүнет епажам деп, 65 сенесі доғылды қардашым. Ау қадар вақыт созды да, сон түрмеден шыққанда нетіп япып, сүнет япып қардашым, ауле вақыт Қырым. Мен даже комсомолға кіргізмеді, қайлы олмады. Сенді кім? Сен ветаның жоқ, сен нас комсомол, кім комсомолына кірежен сен деп, ауле балалықтан белді бізде евде де софрада отырғанда бір лаф русча yolға шықтыңыз, сесеңіз Китайжа лаф етің deyеді. Софра башына теміз татаржа лаф етейдік. Siz 71 senesi ana babamla beraber Xımға келдік. Son aytınız nasıl sizin mında
қаршыладылар? Не көрдіңіз? Біз башта Қырымға келдік. Қырымға келдік, анам юкледі, ағыр аяқлы еді. Қардашыммен, емененен. Августта келдік, біз 10 ноябрьде қардашымды оғылды. Анам ағыр аяқлы еді. Бабам қорқыты бір ерге ев сатмайлар. Евін авле езілік кіріп бір евге сатын алып, оны яшамаға қорқынышлы еді. Нечіндір қорқынышлы гежелерінен келіп, евін еқіп кетеділер, бульдозерінен. Айтмай бір ши. Мына ваджия кашқаны олай япқан еділер уақыт. Бекун қорлаған еділер. Гежесінен келіп, евін еқіп. Ну, сіз бір кемсиян білердіңіз? Жоқ, бекім бабам біледір, уақыт мен оларын білмеймін енді, тоғырсы айтқанда, ақылымда да қалмаған. Геже бір ерде, яда жоқ? Жоқ, бекім қалғандыр, ақылымда жоқ. Бір ерде, жоқ, қалмадық ғалба. Абле қыдырдық, анда бардық, мұнда бардық, сон Новоалексеевка кеттік ғалба. Бір күн ішінде? Бекім қалғандыр, ақылымда жоқ, мен 8 yaşına бала едім. Мұнда? Ана, оны білмеймін, доғырсы айтқанда білмеймін. Сон тапмайып, сіз кеттіңіз Новоалексеевка? Новоалексеевкада изетемчем уже бізден евел кеген еді, 69 сенес кеген еді изетемчем. Назарбектен көчіп келді, бабам доғымыш қардашы. О бізге уже әзірлеп қойған. Лафеткен, да сатын алмаған. Лафеткен, боле-боле, ағам кеместі деп, өзінің прорабынен лафеткен. Прораб өзін евін ұларға. Мен сатарым деген, анасына құрған, анасы өлген, авлешті, землянка. Евдеді гүлшті, землянка, временное жилье. Сон сіз өледі анда қалдың? Анда да Новоалексеевкада өледі қалдық біз. Сіз мектепке бардыңыз? Мен мектепке бардым, бірінші сынып. Бірінші сыныпқа мәжбүр олдым барма. Нечін дегенде, мен Өзбекстанда Өзбек мектепінде оқыдым, бірінші сынып бітірдім. Мында келдім екінші сыныпқа. Екінші сыныпта рус тілінен ғайыр украин тілі. Мен рус тілін білмедім. Анда да украин тілі. Ярамай. О вақыт анда чоқ еді біздің халық? Жоқ, бек аз еді. Аз еді. Мұна біздің сыныфымыз, мен оқыған сыныфта менден соң келді. Неметулаева и Ягияев сервер. Бір 3-4 бала менден соң келді. Сон мұна біледірсіз, мұна бұнда Сейтумер Неметулаев? Оны Сойола, двоюродный қардашы. Сейтумер Неметулаев анда яша еді. Уақыт. Олар бізден евел келділер. Анасын, бабасын, епсін біледі. Қачынжи олар чоқ біздің халық башлады Новоалексеевка келмее? Сізден сон, е? Бізден сон, е. 75? 75, е. Мұна, даже мұна Москва меселелер біткен сон, мұнда келеді адамлар, Новоалексеевкадан адамлар жоштылар Қырымға көчтілер, мұнда келіп ерлеш болмаған, асшық сақынған сойлары барып Новоалексеевкадан ев алып, анда ерлештілер. Новоалексеевкадан адамлар Қырымға көчті, татарлар. Өзбекстаннан келіп, хорланма бек істемеген сойлар Новоалексеевкада қалдылар. Әулешеде олды. Сіз анда 9 сынып? 9 сынып бітірдім. Ана мектепте, бұты мен бабам айтқан лафлары да зияде миме, потому что русоча нас монгола татарская ига деп балаларға біздің, мені
ярамай көстерді, как будто мен монголлардан келгенімді, әуле бір Сіз бір бізге қавға башлады. как будто мен қауға башлайжам, мен бір ярамайшы япажам. Мен бек юваш бала едім. Әуле іште сон мені ура еділер ау балалар мектептен сон көтекли еділер монгола татарска игі деп. А мен оқып боламайым. Мен дерс білмеймін, русша білмеймін, украинже білмеймін. А екінші сыныпта украин тілі қосылды. А мен білмеймін оларын. Башладылар мені көтеклемеге. Мен евге келем, мен бірдан едім, соңдан қосылды. Сон мені башқа ожа чағырды, сон анамен келем евге, айтам, мен дейм көтеклилер дейм, маңа бөле айталар дейм. Анамда маңа dey, evet babam vaqti yok, babam çalışa dinlemege bizin men aytkan lafda menden gayrı başka kimse mektepke barmaydı, kardeşlerim işte da barmaydı. Son men deyim, men kötekliler deyim mektepte. Böyle aytalar mı? Men mektepke barmayacağım deyim. Anam dedi, yok baracağım mektepke. Avli etip 4. sınıfka, 3 sınıf. Son men 1. sınıftan 2 ay okudum, okup olamayım. Son anam çağırdılar mektepke, ayttılar, balаны бірда 1. sınıfke berin. Bala okup olamay. Bala til bilmey. Bala uzbekçe laf eti. Son men бірда 1. sınıfka 2. sınıftan almaştırıp 1. sınıfka barıp avleşte bir parça başladım netmeye. Anda da bir politika bar edim vakit, bilmeyim nasıl. Anda da meni bu taraftan Mongola dep. Soңдан келді уже 1-2 бала. Сон азчық еңгілже олды, кенеде біздің халқымызға әуле настраивали против нас. Уақыттен сон менде Siz 10-11 sınıf bitirmediniz. Yok, uақыт 10 sınıf еді. 10 sınıf еді. Мына мен 8. sınıfta комсомолға кірмегенім meselesi тесіретті оқышқа. Тесіретті оқышқа башладылар маңа sıkıştырмаға, оценки занижать, оскорблять, унижать. Что мен қаршы шыққам системаға ма, негем білмеймін. Что мен үкіметке, мен ойлайттым. Баба дейм, ярым барачам, генетическийге барачамыз дейм, комсомолға кірежеміз, маңа дедім, ақчы керек, yolға дедім, дабіршіге ақчы төлемей керек. Бабам деді, нас комсомол, кім комсомол олажан? Сен ветаның барым. Сон келдім мектепке, енді балалар бүгін кеттілер комсомолға кірме, бүгін мектеп оқымай біз. 2. күні келдім мектепке, не үшін бармадың? Мен ветаным жоқ, мен комсомолға үшін кірмейжем деп айттым. Бабам наз айтты, мен де өлі айттым. Мен фікір етмедім. Башқа түрлі айтқан осам бекім башқа олар еді. Хасталандым деген осам башқа. А мен бабам наз айтты маңа, мен де өлі айттым. Ана ondan son zorla 9 klaсын bitirdim. Biz yazda konservный zavodқа çalışmaya baraydık. Хоранда да 6 бала деген кебек әуле ярдым etmek için Хорандаға. Әуле етіп мен де 9 класстан соң Кенеде консервный заводта çalıştım. İstemedim mektepке gitmeye. Naqılıma düşürdüm, ал dedim. Babanız kim çalışırdı Новоалексеевкада? Babam Новоалексеевкада. Нас келді Новоалексеевкаға, элеваторға кірді ішке. Анда çalıştı по строительству. Бригадир болып çalışайды по стройке. Анда бар еді, вот ақылыңызда бекім этот Нурияға Мустафаев. Бабам прорабы еді. Сон Сетмираға Белялов. Анда улар hepsi beraber anda çalışaydılar
Новоалексеев. Но Сетмераға көчіп боламады Қырымға. Оғлы Ақиярда яшай. Ұнттым шынчық Сетмерағаны. Норияға көчкен еді. Айдер оғлы бар. Анда пек çok bizim aktivistler yaşadı. Babanız kimle hareket ederdi? Men bileyim Şevket Harakçiyev, Eskender Umerov, Enver Ametov. Ескендер аға Умеров бек яқшы бабамнен çalışайды. Вот Ескендер ағанен, мына даже уже бабам не қадар вақыт жоқ, бір 18 майыста көрішкен едік Ескендер ағанен лаф еттік. Сен де бір қансы жақсың, кімсің сен, кімлерденсің сен деп маңа. Мен дедім, сіз мені енді танымайсыз себет, мен енді балабан олдым дейім. Боле дедім, бабам құртвеледі. Вай, бек язық. О қадар яқшы адам, о қадар да теміз юреклі деп. Вот почти 25 жыл, 26 жыл уақыт. Мен соңғы сефер олі уақыт көрдім Ескендер аға. Бек яқшы білем бабаң деп, бек çox тариф етті. Олармен бер. Бабам, біз ефақча олғанда милли әрекет ақында çok қиын еді же. Сізге бабаңыз айтмазды? Çok айтмай еді, әуле айта еді бір-екі. Кімнен, насыл, білем, бабам не еді, казначей еді. Әр вақыт ақчы топламақ, милли әрекетке бабама ишана еділер. Бабам өзінден башлай еді, өзінден ең çok ақчы қоя, сон башлай жимаға миллеттен, халықтан ақчы. Әуле етіп, со кеділер, нетеділер, кімелі бермейжеміз, оле бөле әулешелерді олай еді. Но бабама ишана еділер. От башқа адам кесе ишанмай еділер, а бабама ишана еділер. Ең çok, бабам çok вақыт милли әрекетте әуле казначей кібік ақчы топлай еді, нете еді іште. Әуле... О варырды Москваға? Жоқ, бабам бір ерге өле бармады. Бұл келген хоранталар Орта Азиядан сізде қалыр еділер. Олардың арасында Энвер Аметов. Энвер аға бар еді Аметов. Он яқшы ақылымда. Қалғанларын Энвер аға ең çok Энвер аға бізде яшаған еді. Талят Джепаров, Сеферов таныйсыз? Оларын братья Емировы. Но олар генически яшады. Генически де. Білмейсіз, ә? Мен яшадым, 18 яшына Ақайға шықтым. Сіз қачен жылы Ақайға шықтым? 81 сенесі Ақайға шықтым. Он үшін мен о адамларын даже танысам да шынчық просто тариф етіп оламам. Сіз evlendiniz Новоалексеевкада? Яда Қырымда? Жоқ, Қырымға Ақайым мұнда яшайды. Анасы бабасы анда Арабатский стрелкада яшайдылар. Счастливцева деген ерде. Ақайым анасы бабасы. Өзі яшайды мұнда, потому что 18 яшына армияға Құрманда яшайды. Армияға түшті Ахмечітте служба япты Ақайым. Ахмечіттен соны Ақиярға оқымаға кірді. Қырымда насыл яшамаға о вақыт еді? Уже чисто случайно 5 жыл без прописки паспортын тұтып алғанлар. Просто Ақиярда қайнатам бір досты, техникум, училище строительное. Директоры қайнатам бек яқшы досты. Уын алды оқымаға алды, ама сон о адам чағырғанлар органларға Ақиярда қалдырacak olған Балаклавский қайнатам. Ақиярда қалдырacak olsa, қайлы олмағанлар. Дегенлер, я сен іштен бошайсың. Баланы Қырымдан
башка жерге. Сон Петровка деген жерде, Красногвардейский районда, Петровка деген жерге чаресін тапқан уақытында. Бір чфут адам, Егудин деген адам председатель еді. Уда унен ғалба яқшы таныш еділер. Авлеті бақайым стройкада анда қала. Қырымда. Но 5 ел чағырмаған жерге қалмады. Әрбір жерге оны чағырып, паспортын бермейіп, авле етіп, 80, 70, kaç senesi? Томашинчик. Армия. Айтыңыз, девам. Қай senesi армия ақылмач. Сізге қиын яшамақ еді, Қиын, Қырымда 81 senesi біз келдік. Квартирада яшадық, без прописки. Ақайым уақытында прописаны еді. Уақытында прописаны еді. Но бізге ев алмаға қайлы олмай еділер. Разрешение бермей еділер. Сон бір чаре етіп, участка ала. Недострой авлей. Башлағанлар құрмаға, бабалары өлген, сатқанлар. Ақайым уақыт участканы ала. Фактически ондан у адамлар отказ етмек керек еділер, а бізге через поселковый совет как выделили. Сон у арада уже у чалшылыша еді РЭС, Октябрьский РЭСте. Уже стройкада чалышма еді, уже прописаны еді. Техникум битре Днепропетровскта и келе чалышмаға по распределению уже. Красногвардейский районға уақыт. Видимо, уже ашық емшадымы, меселе, назолды білмеймін. Но Красногвардейский РЭСке кіре чалышмаға. Сон начальство, авле яқшы чалышқан үшін, ходатайство яза на выделение участка. Авле етіп уақыт оңа участканы, ау фамилиясы шашмалаттым, олар белгенлер, что Қырым татар дүгіл. Курт деген фамилиясы башлағаннан. Соңдан енді башладылар документлерін япмаға, башлаганлар чағырмаға председатель поселковый советін. Сіз кімге участка бердіңіз? Олмай. О Қырым татар, оңа олмай бермеге. Но қайтарып алып боламадылар, уже документлер епсі язылған. Авле етіп, мүмкін айтмаға ең бірінші Қырымда біз алдық законно выделили первый участок. Сіз о вақыт яш едіңіз, әбет Қырымда пек аз еді, Қырым татарлар. Видный қойымызды дүрт хоранда бар еді. Ама сіз айтесіз, бір ерде ештірсіз той олғанны бара едік. Той олса бара едік, бір ерде бір қаза олса бара едік, ярдым ете едік. Қырымын қай ерінде олса біз бара едік. Тойларға да бара едік, жиынлерге бара едік, армия озғаралар біз бара едік. Кімге қайда кетеміз білмейік. Айталар, мына боле ерде олажақ армияға озғарajaqlar баланы деп, біз кетедік. Топланай дұрт хоранда бар еді бізде виднеде. Авле етіп. И çok адамлар топлашады. Ну, бек çok адам олмай еді. Қырымда адам аз еді. Некрасов деген жерде бір 20 хоранда бар еді. Сон бізде Құрманда 2 хоранда бар еді. Красногвардейский нозінде. Виднеде 4 хоранда бар еді. Біз аз едік. Клепинина деген жерде 3 хоранда бар еді. Біздің районымызда. Унчун адам бек аз еді. Унчун біз авле. Башқа районға бар. Башқа районларға, Қырымның ішіне. Мысалы үшін Ильдар аға, Шабанов. Ну, уақыт енді біз чоқча едік.
уже башка уақыт адам жоқ. Кимин таныйсыз? Вот эрте келген адамдардын Кырымда. Лутфи ага, Изет ага уста рахметли, Серан ага Кырхара. Ускутлю, Ускутлелер. Мына Тайыр ага, Изет ага кардашы іште. Анна Алексеевкада яшайды, Сыдық ага уста бабамнен. Уда бек не еді, мына милли әрекетте еді, уда Узбек өмнеде Новоалексеевкада қалды, көч боламады. Уда мындан уяна, уну анда сүргін еттілер. Айтыңыз, вот насыл сіз Москва вардыңыз? 87 сенесі. Ким организатор еді? Не үшін сіз вардыңыз? Мен авле сильно активная была в национальном вопросе. Авле адамларға ярдым етмеге тырыша едім, біздің халық чоқ олсын деп тырыша едім. Сіз Қырымдан қач адам кеттіңіз? Қырымдан 87 сенесі. 87 сенесі. Қырымдан қач адам олғаны мен шын айтып боламам. Біздің райондан біз 2 адам кеттік. Сіз ве? И Тақтарова Зиде. Сон біз қайтқан сон 10 адам да келді. Но уже олар екінші күні қайттылар. Олар анда бір штраф етіп боламадылар. Оларын анда вагонларға жүктелеп қайттылар. Ау 10 адамны кім барғанны біз рас келішмедік. Бір білем, тока Медибиятович бақса фамилиясын ұмыттым ашын. Бізде неде çalışқан еді. Уда Некрасовтан, уда милли әрекетте. Фамилиясын ұмыттым. Фамилиясы бір Ялыбойский фамилия. Лағап күбік. Новоалексеевкадан чоқ адам кетті? Новоалексеевкадан бек чоқ адам бар еді. Новоалексеевкадан бек айтыңыз, кім сізге хабер етті о ажақулы анда? Біз собрание топлап, бізде койымыз, недеште, Хурманда топландық, сон бізге берділер мандат, ол мандат да менде тұра евде подпислерінен, что я делегат от Красногвардейского района, имею право представлять мнение, интересы крымско-татарского населения, проживающего в Красногвардейском районе. Сіз о вақыт қанда топлашырдыңыз Қырымда? Кімнен? Адамлардың евлерінде чоқсы біздің евімізде Энвер аған, мына уста Изет аға, Тайыр аға, уста қардашы, Лутфи ағаны оғлы, Рустем, мына Серан аға, Қырхара, олар топлана еділер. Евде спискалар чоқ, спискалар нелер ербіші чоқ ши бар евде, ашынчық фамилияларын, чоқ адамларын фамилияларын. Но мына Некрасовын халқы епс топлана еді. Бізде виднеде Дортхоранда, мына Айдараға Тақтаров, апайы Зидеште, сон мына рахметлі Шазие, яқында кечінді подругаму да чоқ жыл меджлис азасы олды, ярдым етті халыққа бек чоқ. Топрақ меселесі, мына топрақ алма меселесі халыққа. Сон бойсы анда яшаған халық деді сіз екеніз барача? Біз екіміз барачамыз. Башқа қалғанлары кім чалыша, кім не. О арада Зиде де мен чалышма едім. Зиде деді мен іштен бошатсалар да барачам деді. Әуле етіп екі адам, айттылар, пока чоқ адам керек ме берме деділер. Onun үшін біздің райондан, біздің районымызда бір не қадар адам бар еді. Менің мандатым всего 15-16 адам имза қойды ғалба.
Адам çok yok еді уақыт, бек çok. Siz поезден кеттіңіз, Поезден кеттік. Сон анда Москвада кімнен таныш олдыңыз, кімнен қанда барыр денес? Не Нелерге бара едік? Министерстволарға бара едік. Анда лавнетмеге. Не япардыңыз Москвада? Москвада біз мына больше едік группаларға. И әр күн бара едік, министерстволарға бара едік. Сон шахси сіз не яптыңыз өзіңіз? Мен бір өзім бір şey yapmadım, мен бір өзім. Ну, қанда барыр денес сіз? Мына барған едік Министерство образования. Что бізде милли мектеплер жоқ. Біздің ветанымыз фактически жоқ. Біздің ветанымыз Қырым, біз Қырым татармыз. Біздің бөле-бөле сүргін еттілер. Олар айталар, наз жоқ сіздің ветана, Татарстан сіздің ветаныңыз дейділер бізге. Мен дейм, Татарстан у башқа дейм, Татарстан у башқа, біз у Казань, Казань татар. А біз Қырым татар, біз дейм аңната едік оларға. Біз бөле-бөле, жоқ, біз олеші білмейік дейлер. Біздің дейм yazıcılarımız бар, біздің yazıcılarımızın китаплары шығарылмай, бізде бір şey жоқ. Біздің үкіметіміз жоқ. Бізде бар бір газет Ленин байрағы, Yıldız журнал. Башқа біздің бір şeyimiz жоқ, о да Өзбекстанда шықа, бізде бір şey жоқ Қырымда. Біздің ветанымыз жоқ. Біз келдік Москваға, аңнатайдық оларға, біз келдік Москваға, ветанымыздың бізге қайтарсыңлар, бізге ветан керек, біздің ветанымыз жоқ. Бір миллетте ветан бар. Министерство образования СССР, Уақыт. Сіздің кім? Министр образования қаршылады? Жоқ, бет министр қаршыламады біздің ярдымчыларым, кім авле. Кімер ерде біздің қабыл етмейділер асыл. Қач күн сіз анда олдыңыз? 10 күн олдық біз анда. 10 күн. Ну, айтыңыз, кімнен анда таныш олдыңыз Москва, кімін қатырлайсыз? Кімнен таныш олдым, мен шынчықуларым. Ну, айтыңыз, Рустем аға Шерфединов. Рустем аға, да. Кім башы дейсізін анда, кім? Вот, мисал үшін, анда, мана, Рустем Сулейманов, ITO, мен тешкілеттім бұл әрекетіні. Анда, сон var дан бір адам. Ескендер Фазыл, Фуат Аблямитов, олар епсі мына Амзаға, анда бір башлық жоқ еді, мына мен баш деп. Анда бір топланет Сабрия Сиутова, Бекир Умеров, сон Зоре Ожапче дейлер шынчықуңа, мына Бекирін қардашын апай, Шевкетін апай, Зоре Ожапче. Анда бір группа бар еді, олар башлық еді, анда бір адам башлық yapmadı. Бір адам башлық yapmadı анда. Үшін жоқ оле. Бір адам предводитель. Группа. Ну, вот мына кім фамилиялары. Рустем аға, Ескендер аған фамилиясын білем. Мына Амзаға, Фуат Аблямитов, сон Сабрия Сиутова, сон мына неде Яшай Алушта тарафта. Бақса, шын фамилиясын. Тым бақса. Қач адам анда еді? 1000 адам. Бір тарафтан? Бір тарафтан. Өзбекстандан, Қырымдан, Кубань, Новолик-Херсонская область. Даже бір бала бар еді, өзі Ханты-Мансийскийден келді, анда чалыша екен. А татасы Краснодарда, Кубаньда яшайды, қайерден точно, Абинсктен қалба. Ну, фамилиясын, атын, шынчық білім, айтып боламам. Тап Ханты-Мансийскіден келді. Сон сіз қандай анда ерлештіңіз? Квартира. Частный квартирада біз анда ерлеше едік, как будто біз келдік чул алмаға, урба-мурба, чул-чубыр алмаға әуле айта едік біз. Соны евге келгенде
квартира хозяйкалары сұрай еділер, сон көстерің не алдыңыз, чо купили, чо? А біз жанда өлі меселелен, и бізге авле сон артымыздан баштадылар юрмеге нелер, шпиклер. Sizin артыңыз? Hepimizin артымыздан. Ну, біз бір адам юрмейедік. 2 адам, 5 адам, 10 адам Siz квартирада. meydanda oturdunuz? Отырдық, мейданда, геженен, ну, 1,5 сутка отырдық біз. Сон біздің алдаттылар. Айттылар, мына Громыка, мына қабыл еттілер бір қач адамны. Алдаттылар. Айттылар, сіз бүгін қайтын, 1,5 сутка отырдық мейданда. Водометлар, шилер епсі әуле азыр еді. Милиция, у қадар чоқ милиция еді. Бір адам, ондан адам, милиция ал кетмее чаресі бар еді. У қадар чоқ автобуслар, шилер, әуле сықып, бізін қорқызып, нас бізнандан қумаға білмеділер. Сон абы рахметлі Ваджия Кашканы қызы 2 айлық баланен, колясканен, 3 баланен мейданға келді, уда, Москваға. Ау автобуслар сықыштырып адамларын абле кольцоға алғанда, ау апай өзінің баласын, ау ифақ баланы, коляскасын абле автобус түбіне тықып тоқтатты. Почти мне без родины, зачем моим же детям, чтобы наши дома сносили ночью, дети инвалидами становятся деп, уақыт бір баласы инвалид олды. Нені Ваджия Кашкан. А озыны чуть ağzını парламадылар авле изгетлеп. И автобус түбіне тықты баланда тоқтады ау автобуслар. Тоқтадылар. Сон бір ши yapmadылар. Қорқытылар ғалба. Потому что ау пенжерелерден бутон сообщение нелер Голос Америки епсі айта, мына боле-боле Қырым татар миллет мак қырмызым мейданда топлашып, ана требованиясылары боле-боле деп, уже айтып башладылар. Сон қабыл етмей, істемейлер, сон қабыл еттілер. Айтылар, мына боле-боле, все, қайтын, біз чезежеміз сіздің меселеңізні, мына ярдым етежеміз, ол ер бір шей олacak, Қырымда әулетіп алдаттылар халқын, и халық мейдандан қайтты. Анау. Ну, бұл Қырым татарлар айтты бұны сізге. Олар қайттылар андан, оларын анда алдатқанлар. Айттылар оларға. Кім сізге айтты бұны? Мына кім уақыт қабыл олды? Кім қабыл етті? Білмеймін. Нені Громыканың ярдымчысы. Громыка өзі қабыл етмеді. Или өзі де бар еді ма? Ана оны мен уже ұлттым. Сізге кім айтты бұны? Ана кім барды анда? Олардың арасында приемға. Кім барды приемға? Ну, сіз айттыңыз, Фуат. Олар, біздің нелеріміз. Олар барды, Жоқ, олар білмеймін точно. Точно білмеймін. Олар бардым, башқа адам бардым. Ялан айтмайсам. Сон сіз қайттыңыз евге? Сон біз біз евге қайтмадық. Біз да Москвадамыз. Ярынды бір да келер Қызыл майданға деділер. И дальше будете продолжать свой протест деділер. Біздің ярынға ебермеділер. Уже бутон отцепление. Яқын ебермеділер біздің. Сон бір 2 күнда біз анда-мында приемный янна отырдық. Сон мына башқа халық башлады кемеге, бізге айттылар қайтың. Башқа адамлар келділер, сон ау адамлар біз 10 күн олған сон, бізге айттылар қайтың. Мына айттылар бізге чезілежек меселеміз, мында отырғанда файда жоқ. Әулетіп сон халық қайтты.
Ну, и финансы, наверное, что там. 10 күнге бізге ақчы берілген еді. Авле етіп іште. Это çok adamlar квартира авле масса. Сон квартиралардан біздің башладылар қума, білділер біз татар болғанымыз, сообщение тасын шіткен сон, біздің квартиралардан қуып башладылар. Гежелерінен біз уже вокзалларға бермейлер, уже паспортларымызын аблен етіп, вокзалға келдік, біздің паспортымызын сорадылар. Анда біз Қызыл майданда отырғанда, біз даже аяқ жолға кетежек болсақ, милиция сопровождениясына кетедік. Абы неден. Сон біздің бірді кетіріп, мұнда Қызыл майданға озғарып кетіреділер милициялар. Onun үшін олар біздің паспортымыздың бақайлар, бұтын паспортный данныйларымыз уже бар еді оларда. Onun үшін біз қайерге келсек, уже біздің бір ерді білелер. Что біз Қызыл майданда отырдық. Потому что 1,5 суткада ебет почти епсі аяқ жолға барды. Ана аяқ жолға сопровожденияден барып, біздің паспортымызын алып, авле біздің аяқ жолға ебереділер. Ну, сопровождение, мына қапогне тұра, а паспортың да сонандан шығасың, паспортың бере, кетіре сен бірді Қызыл майданға. Сон сіз қайттыңыз Қырымға, е? Қайттық Қырымға. Сон бұл акциялар нәтижесі олдым, бұл яқшы тарафы олдым, насыл сәйсіз? Ну, Çünkü ebet oldu. Halk bir kereden başladı kemege. Son çok halk başladı. 87 уже kelip başladı halk. 87 senesi уже halk kelip başladı Kırım'a. O massova evler, Ruslar kaçaydılar. Tatarlar gelecek, öldürecek deyip. Bek çok adam. Kunde 4-5 ev alınaydı. Bizde, koyumuzda. Kunde. Avle kaçaydı Tatar Ruslar da. Bek çok ev satılaydı, ev alınaydı. No, propiska meselesi, onun оформлениясы azıcık kıyınca oldu. No, kenedi. Avle, нас biz 81-70 seneleri gibi olmadı. Kolayca oldu. Bek kolayca oldu. Mana 87-88 senesi уже adamlar 89 massova kelip başladılar. Bek çok faydası oldu. 88'ge biz birda bardık Moskvaga. Men уже 8 adam alıp gittim. Уже men büyük edim. Потому что мен уже бардым. Зиде бармады бізден уже. Потому что бек қорқықты бірінші сефер. Озы. А қачынжы числода oldu 88? От 88'ın Yazda. Kene yazda bardık. No, ikinci günü qayttık. А не için? Bir şey olmadı. Olmadı, o kadar da olmadı. Biz во-первых netip Tula'da düştük de, Tula'da elektriçka. Потому что уже bütün vokzallar толıydı militsiya. Tatarların poyizlardan düşürmege. Bizler avliyaynecilik yaptık da bizim biletimiz Moskvaga ecik edi. Biz düştük Tula'da da. Tula'da oturduk пригородный электричкаға и анда gittik. Kızlarda ebet hepsi kısa yakıl gitti. Birden erkişi yok edi aramızda. Hepimiz kısa yakıllar. Avle kiyimlerimiz avle edi. Avle bek akцентмен laf etken apaylarga men dedim ağzınızını açmang laf etmeyin. Потому что акцент все. Boyalandılar, avle marışkeler kibik, sarafandılar, kiydiler. В общем, что bizim, потому что biz уже anladık, что bizim netecekler. Elektriçka oturduk, milisiyalar yürüye. Ablasçık esmerici adamların dokumentlerini bakalar, bizim dokumentlerini soramadılar da. Во-первых, biz sumkalarımız balaban yok edi yanımızda. O balaban sumkanen olgan bilmeyim ne için. No bir militsiya bizden dokument soramadı. Avle
күлеп нетіп шақалашып кім акцентсіз лаф ете әуле келіп шықтық Москваға. О вақыт 88 çok adam toplaşmadı. Yok, çok adam toplaşmadı. Az adam toplaştı. Ну, бек аз деді гуледі. Бір 600-700 адам барғандыр епір. Біз бір-біріміздің даже мынаса көрішмеді. Әуле бір неге келдік біз приемный янына. И башладылар адамларын жүклемеге автобусларға. Топландық у ерге епіміз. И біздің башладылар жүклемеге автобусларға. Ну, біз қачтық. Біздің жүклемеділер әуле. Наглую. Біз қачтық. И добровольно өзіміз қайттық Қырымға. Потому что біздің бір ерге жүклеп ал түтмеділер. Потому что мен уже азчық аңладым меселені, не оғанны. Қызларға дедім, бөле-бөле, давай жүрің. Автобусқа, троллейбусқа менеміз деймін, кетеміз вокзалға. Аңнашылды мұнда. Ну, адамларын бір-екі күнге кемерлерін қападылар, алып кеткенлерін. Біздің қапамадылар, біз әуле өзіміз меселені аңнап қайттық. Son nasıl meseleyen siz vardınız anda 88? Ну, кене шу меселе. Кене. Автономия. Халқны автономия берме. Ебет. Бір бізде башқа yok еді. Қайтармақ автономия. Қырымда yaşағанда да nasıl hareket yaptınız bu 80-90 yılları? Ну, адамларға этот, мына митинглерге бара едік ер вақыт. Мына поляна протеста, мына Красный райдан сон Белогорскте поляна протеста бір апта болды. Анда бардым. Ну, бардық іште халқнен бер топлашып. Біздің Красногвардейский райондан уақыт 30 машина олып бардық біз. 30 машина кеттік Белогорскқа. На поляну протеста. 90-ncı ya da 80? Yok, 80. В Зуе, который был первый самозахват? Да. Мне все надо записывать. Джипар, это, да, организатор там? Да. Сейчас вспомню. Джипар ага, потом, да не только он, Эльдар ага, Шабанов там все же, он же там жил и все. Эпсі бар еді анда, Фуат Аблямитов, бұтын Москвада оғаны халық эпсі анда бар еді. Біз епіміз анда бірда топлаштық, адам чоқ еді анда. Анда бір авто палаточный, палаточный городок, палаточный. Меселе насыл, мұнда Кене шу. Келген bizim халық evlerin fiyatı yüksek, onun için mecbur oldular toprağına aldılar. Fiyаттан ғайыр, мына бірінші автономия. Бізде вақыт требование восстановить права крымско-татарского народа. Автономия, автономия olsa, уже бірші olacak. Бірінші бір ерде бізде требование автономия. Вақыт. Родина или смерть. Все, автономия. Крымская ССР. Восстановить историческую справедливость. Бізде уеді вақыт. Son Красный райде да siz oldunuz? Yok, мен анда olmadım. Анда olmadım men. No, siz özü yaşagan yerde anda hareket ettiniz. Ну, чоқса Siz aytırdınız toprak anda. Toprak адамларға toprak алдық. 300 участка алдық. Son 300 участкадан сон бізді алдық toprak. Уже башқа, кенеде Даниловка деген жерде, бірсі бір тарафта, жолын бір тарафны бірсі әуле етіп, біз алдық өлі топырақ халыққа. Сон халыққа башладық ұндар қатмаға. Адамлардан заявлениялар топлай едік, собраниялар топлай едік. Чоқсы мен евімде олай еді. Энвераға азчық шашмалап башлады. Фамилия насыл? Эбу Бекиров. Он үшін халық істемеді, у еді бізде председатель.
а мен как yardımcısı едім. Onun үшін мен өзіміздің evimizде топлашу япай едім, адамларын топлай едім. Адамлар кетіреділер заявлениялар, документлерін, что оларға топырақ керек. Ев алып оламайлар. Явле етіп, çok яш балалар, яш қорандалар, қартлар да, епсі авле уанда участкалар, 300 участка, чоқсы бош тұрашынчы, конечно. Уақыт адамлар асчық шашмаладылар. 4-5 участка керек-керекме алдылар. Авле тапып. Бір-екі адам епсе алмады. Епсе алмады, мен өзіме асыл алмадым участка. Мен бір участкам бар еді, 2 балам бар еді. Мен ана 2 балам ташлап, яш балаларым Эльзаранен Эльдарын ақайыма ташлай едім, 2-те едім. Ақайым ішке кетсе, қоңышлар бақа еді. Сон әбет бұл епсе... Сон жами құрдық. Жамиге топырақ. Өзіміздің видный койымызды бірінші жами құрдық. Турклер ярдым етті. Сон бізде анда Рустем бар, Рустам Бегов. Ярдым етті стройкаға, бизнесмен дейден, бывший военный. Ярдым етті. Турклер, ақчы берділер, уақыт жами құрдық. Мecliste. Sizin sayladılar. Yerli mecliste. Yerli mecliste, meclis azası edim Красногвардейский район. Мен как бы... Я такой где? Yok, Красногвардейский районда, да. Мына Enver аға, Эйбубекиров еді председатель бізде. Мен едім как секретарь. Уста Изет аға, Лутфи аға, Таир усташты, мына Рустем, баштайыпмыз Красногвардейский дейді, сон Октябрьский зонаға, бөліштілер, Enver аға асчық. Башлады үкімет азаларынан асчық өзінің ішлерін бітірмеге. Халыққа асчық аяқ тіреп башлады. Сон nasıl hareketler bu 30 yıl içinde ne yaptınız? Sizin rayonda milli mektep var, Yok bizde milli. Октябрьскийде. Октябрьскийде бар. Büyük oğullarda biz milli mektep, ona da çok hareketler yapıldı milli mektep açmak için. Ona bu ikinci mektep edi milli mektep. Bir Sazovskiy'de açıldı. Son Октябрьский'de ikinci mektep, milli mektep açıldı. Kaç adam yaşay sizin rayonda? Bizim rayonda, bizim halk şınçık bilmeyeyim kaç adam yaşay. Bukhara'nın 10 bin, 20 bin. 15 bin vardır, наверное. Yok, aytmam şınçık. Son kaç yıl siz harekette oldunuz? Men oldum harekette, aktif harekette oldum 93 senesine ecik. 92'de biz Kiyev'e vardık gene 60 adam toplanıp bizim rayondan. Aytınız bu Kiyev 62 adam 92 senesi Mart ayı biz Kiyev'e vardık gene şu meselenin восстановить. Biz Moskva'ya barganda восстановить справедливость, вернуть Крым России деп сол айтқан едік. Даже так. Олар айтты, России не нужна Громыко айтты, России не нужна крымско-татарская проблема деді. Біз қайтарып алың біздің дедік. Восстановить это справедливость. Она же была же до того, как Хрущев передал, а Хрущев передал территориально, потому что засуха началась в Крыму. Что... То есть был лозунг «Верните Крым России и восстановите наши права».
Да. А власти говорили... А власти сказали, нам не нужна крымско-татарская проблема с крымскими татарами. Пусть Украина решает. И сон біз Украина үкіметке, мына совет үкіметі бозылған сон, біз Украина үкіметке уже башладық. Біздің лозунгын Украинаға восстановите нашу справедливость, а Украина айта, біз сізден бір şey алмадық, біз сіздің высылка етмедік, сіздің СССР высылка етті. Біз сізге бір şey yapmadık, біз сізге бір şey беріп оламайық, біз сізден бір şey алмадық. Біз сізге не қайтарacağımız? Но оле олса Крымын веріңіз. Біз сізден бір şey алмадық, де Украина. А неге Крымны алдыңыз? Они говорили, что мы не выселяли вас. Восстановите реабилитацию, а реабилитация влечет за собой. Отдайте. Анда Киевте оле котек олды. Kaç gün Kiev'de oldu? Анда да 10 күн олдық біз. 10 күн олды. Но не oldu o vakit? Анда олды, мына біз әр вақыт Верховный Советның янына топлана едік. И анда лозунглардан тұра едік. Біздің кімсе қабыл етмеді. Авле етіп чықа еділер бір-екі оғымызге, бір-екі лаф айта еділер. Біз сабадан ақшамайжық 10 күн анда тұра едік. Ama sizin yaxşı urdular anda. Анда көтекледілер. Яқшы көтекледілер. Бек жоқ, менде даже фотографиялар бар. Істесең, мен саңа олардың епсін бағышларым. Киев'in фотографиялары бар менде. Жоқ документлерін, конечно, мен ақайым ғайып етті ғалба. Но фотографиялар қалды. Айтыңыз, не oldu? Анда 8-ші күнге, 8-ші мына біз Назанда отырдық. Біздің 8-ші күнге келді ОМОН. Бияз каскаларынан милициялар келділер, дубинкаларынан, слезоточивый газынан. Біз паркта, епіміз мына Верховный Раданың янына, паркта, 800 адам едік біз анда. 800 адам. Анда уқадар чоқ милиция келді, айттылар 10 000 адам келді милиция деділер. Но бардыр бекім уқадар адам. Только бияз каскалар көрінді у ерде. Біздер почти жоқ біз. Но адамларын бек көтекледілер. Уқадарда көтекледілер. Мейлерін қақып алдылар адамларын. Дубинкаларынан бек көтекледілер. Даже мен көтек ашадым. Белледім, аяқларым ұрып сындырды бір. Сонанда бізде Сервер Ағатайыров біледірсе бет оны. Сервер Ағатайыров, летчик. Аметхан Сұлтанның музейінің директоры. Мен ақайым Сойола. Анда Киевте яшайды. Біздерін ұқабыл етті. Мен 8 адамнен бардым анда. Киевке. 8 адамнен оның евінде ұйықладық. А бардық 65 адамбыз. 65 или 68. Шынчық ақылымда жоқ. Не ұсада. Сервер аға күн келеді. Хабер алмаға, наптыңыз деп, несіне, штабта çalışа еді. И формасыз кегенде біздердің арамызға кіреді. Біздердің лаф етеді, нетеді. Рифат Чубаровнен таныш олмастым, таныш етмен деп. Сон гражданскинен кегенде біздерінен берабер авле нетеді. Қызы келеді. Университетке бармайып. Сон бір күн абы штым де, что татарларын көтеклилер де, штабтан келем де, формамнен соғды мені. Сен де нечін де көтекке, а мен бақам көтеклилер халқын алдым, бір шубық сындырдым директен, кустарник. Авле екіге бөлдім у чубықын да башладым мен де урмаға милицияны. Көтеклилер. Сон бірсінен тұтышқаным фотография уже сервераға мені абляптырып берді де. Өзі ауыны утеріп ауадан бір почти 2 метра бойы. Здоровый бір ОМОНовец. Сен де кімнен, нечін унен. Сон у ерде сервераға фотографияда бар. Ал командир, в военной форме был, по-моему. Или милицейской форме. Ақылымда жоқ. Черно-белая фотография, көрінме, милицейский, по-моему, полковник еді. Күлділер да 2 полковника между собой, что не поделили деп, олар жаңнамайлы, что бұқырып татар полковнигі штабтан келді.
И әулеті бұлар екісі тұтыштылар. Меня защищали. За меня вступился, он меня отбросил. И әуле у арада фуражкасы атылып кетті сервер ағаны. Сон неттілер, аңнаштылар олар. И у арада сервер аға созды мен қолымнан чекті де алып кетті. Сенде нечін, сенде қысая қолып де нечін анда соқылдың деп мен соғды. Мечбүр олдым де форманен сен барып защищать етме, құтармаға деп. Уақыт әуле. Но бек көтеклерлер уақыт. Бек көтеклерлер. Сон бізда 2 күн анда олдық. 2-3 күнда олдық анда. Но уже отцепление яптылар. Верховный Радан янына біздің ебермеділер. Парк ішіне олдық. Уақыт yolын тоқтаттық. Қапаттық yolын. Вадье Кашка yolға ятты да әбле. Дорога, которая без остановки. Сообщение. Верховный Радан янынан кечкен yol. Ятты әбле ерге, у ерде полковник мегафоннен он янна, как будто уын утерді. Әбле ятты, Рифат ағада чапты он янна, баштақ саяқылар чаптылар көтермек үшін. Киттің де мен әселет ятам берді. Yolын тоқтаттым, көрмессім де. Тоқтамаған yolын тоқтатты. Ятты yolға әбле де Рифат аға чап барды сон. Китмандан мен әселет ятам деп, аутағына маяу полковник. Что с вами, помогите ей деп. Соа бұ татаржы, Вадье Кашка. Китіңді әулетіп, yolын тоқтап, как акция. Сон yolын аз шығып, бір ярым саатқа мне әуле yolын тоқтатқан едік. Адамлар башладылар, машиналар тоқтадылар әбетек тарафтан. А қач адам о вақыт топлашты Киевде? 800 адам топлашқан еді уақыт. 800 адам еді. Біздің райондан 65-68 адам бар еді. Сон оледа қабыл етмеділері? Жоқ, анда бізге бірші айтмадылар, бірші. Сіз қайттыңыз поезднен? Поезднен қайттық, өзіміз қайттық. Біздің юклеп Сіздің о вақыт арасында Юрий Османов бар еді? Сізнен берабер? Ну, жоқ, бізден берабер дүгіледі. Оны ебермеділер, чтоб бізден бері. Москвада да оны ебермеділер. Бізден бері уанда бар еді. Уақыт, по-моему, Апысханиде отырды о вақыт. Жоқ, уанда келді. Сіз көрдіңіз сон? Кебет, у келді, но оны біздің Джемилев Османовцы деп, Джемилевцы деп уақыт бөлінді де. Джемилевская партия, Османовская партия деп, уақыт у қачақлап, бұл біздің тогеремізде жоқ еді. Его как этот, айттылар бізге аңнаттылар, что у бізге қаршы, у де біздің жолымыздан кетмей, у башқа жолға біздің үкімет адамлармен чалыша деп бізге оле аңнаттылар. Бізге оле ложная информация. А соңдан мен Юрий Османовын діңнеп, штып оны, нелерін, Зеври Курбединов бар еді. От Зеври Курбединов, Смаил Белялов, олар берабер Ленинабадтан түрме қапаған еділер олар, мұна по национальному. Зеври Курбединов, уда мен ақайым, двоюродный, доғыш емдесін оғылы, ұшын Киевте яшай. Ну, динге орынды, ойынды, мұнабы, в основном динде национальное движение уже нет. В общем, ну, Киевте яшай. Сіз көрдіңіз анда, Юрий Османов Киевде? Я да көрдім. Жоқ, Киевте мен оны көрмедім. Или поезд içinde көрдім? Айттылар, что... О вақыт он урдар поезд içinde. По-моему, Лютфи Османов, что ли, урды он. Ну, не долса. Вот это вот, оны мен оны уточню. Сон сіз Қырымда келген сон... Провалы просто бывают. 93 сенеге қадар актив едіңіз, митинге келдіңіз Ахмечітке? 92 сенесі күзде олған еді. Ол Красный рай олған үшілерді? Красный райда мен олмадым. Мен мына Верховный Радан янына жамлар парланғанда уақыт у ерде мен бар едім. Мен уже уақыт юкледім кішкі оғымнен.
Он сізде сауықнен ярамай. Сон сауықнен ярамай олған сон. Мен да соңғысын айжек, мына 2 ай бала doğmazdan evvel мен да собранияларға бара едім. Кімсе аңнамайды мен жүклі олғаным. Кедім, іште оле урба собранияларға бара едім. Мен 30 мартта бала таптым. Үшін уақыт қышлық урба. Митинглерге, бір ерге бара едім мен. 2 ай қалғанда, іште бала doğmazdan мен уже аяқларым этот, как сказать, отнимались ноги у меня. Ну, бұл 30 ел ішінде сіз әрекет еттердіңіз сайлауларда, сіз депутат олмадыңыз? Жоқ, мен депутат олмадым. Ну, құрылтай сайлаулары, сайлауларда комиссияда олай едім, сайлауға комиссияларда олай едім. Но депутат бір кере олмадым, істемедім. Мен не үшін істемегенім? Қорқа едім, что мені білгім етмез анда. Мен 9 класс бітірдім. Білгім етмез. Мен анда барып та, мен қолымнан келген ярдымын япа едім. Мына бара едім кабинетлерге, мына қайда не керек, мына участка мәселесі, жәме құрмақ мәселесі. Лaf etmeye білем, а мына уже бірші документально бірші yazылмақ керек олса, закон білмек керек олса, мен оларын білмеймін. Образования не хватало. Мені комитет по делам депортированных председатель қояжақ олылар, мына бы Медибията вечерне, потому что у вроде бы образованиясы бар, бешлав, лaf etmeye білмей. О уақыт представительство во власти бар еді депутатлар біздің құрманда? Йо, депутатлар жоқ еді. Ну вот 90 сенелері екіп... 80 сенелерде кімсе жоқ еді? Йо, 90... 90... Ашын айтырым. 95, 6, 97 сенелері уже... Жоқ еді. 2000 сенесінден сон депутатлар олды. В поселковый совет, сельский совет, а более депутатлар жоқ еді. Ну, анда пек жоқ біздің халық яшы, Ну, жоқ, сайланмай еді. Мен білем, Амурская қойын башы... Ну, что, председатель... депутатлар 2000 сенесінден сон олды, и то сельский, поселковый, районныйде даже, по-моему, жоқ еді. Районныйде даже жоқ еді, кімсе. А вот Ющенко олғанда әрекетлер сон революция сіз бармадыңыз, Жоқ. Мен Киевке бармадым. Мен уақыт уже, все, мен уже, мына айтам да мен, у нас айтамыз, Алланың ярдымынан мені, мына 3-ші баланы тапқансы, мен ғалба анда Киевте яқшы көтек ашадым. Мен анда яқшы көтек ашадым, мне что-то сместили. Мен Киевтен келдім, мен бек ағыр больницаға түштім, 1 ай больницада яттым. Доктор мені зорнан құтарды десе, яланды гүл. Во-первых, суықландым бек. Ну, қысаяқыл суықланмақ яқшы еді гүл. Мен ақшам келедім, ау Эльвира, Сервер Ағатайыровтың қызы, мен аяқларымдан чызмаларым зорнан шығарайды. Они как будто бы примерзали к ногам. Бек суық еді, қар. Почти тізге еді қар еді уақыт. От бек қар еді, бек суық еді. Ау чызмалар мен келедім евге де, мен ау чызмаларын аямдан шығарып оламай едім. Ау маңа берді. Көтекті ашадым яқшы етіп. Видимо, смещение тазобедренное было или что было, авле бірші олды. И мен бала тапқанда, у меня смещение, правое бедро, лоновое смещение, хрящ рассосался, дедлер снимкада. В общем, 1 сантиметр у меня не сошлись кости. Сантиметр — это очень много. И мен парализованный евге айттылар, жить будет, ходить не будет, деп авлевге шығардылар. Şimdi siz 3 балаңыз бар, қач торынларыңыз бар сізде? 4 торын бар. Бақайсыз оларын? Оларын бақамыз. Ярдым етесіз? Ярдым етеміз. Ама
девам етесіз, хаберлерін Ну, кене хаберлерін бақам, бір ерге ярдым керек олса чапам, ярдым етем, бір кімсеге жоқ демейм. Милли әрекет адамлармен лаф етесіз. Ну, енді милли, ну, мына үч күннен, зайырнен лаф етем, оларнен біз мына білешті. Енді тойларда, женазелерде, дуаларда рас келішеміз чоқсы. Мынаса, мына... Сон не olacak bizim halkın nasıl şimdi yolların bak tapma ne gelecekte nasıl fikirler var sizin? Fikirler bek kıyın meselemiz. Bu kadar da kıyın meselemiz. Halkımızın birliği azıcık kıyın. Halkımız şunçuk başka yolda çoksu yüre. Akçı tapmak. Bala çakasın. Ev bark etmek. Halk çoksu milli hareketten suundu. Suundu. Men bellisem. Suundu neçün? Ama bu geçer. Geçer, evet geçer. O kayıttı. O birinci kere olmadı. Birinci kere olmadı. O da geçer hepsi. Men fikrim. Ulef var de. Mana Katerina vakitlerinde. Yo. Diyeyim ot 70. seneleri hepsini kapagan son bir halk korktu. Ama sikaran vakit geçti. Kene. Onun için hareket eteler. Şimdi çıktı. No, korkalar. Görmüşsün. Biz bedava adamların kapaylar. No, men bilesem. Yanlış kapaylar çoksunu. Men bilesem elden kolundan ne var onu yapma mümkün. Mümkün, evet mümkün. Kartların bilgilerini saklama, son bilmem, evet vakit zor olganda, evet beklemeye çıkaran son bir şeyler olacak. Bekleyik. Ballar Tatarca laf etmeye bilmeye. Men ballarım da laf eteler Tatarca. Mına uç balam da laf ete Tatarca. Bileler laf etmeye. Ну, temiz bilmese de Tatarca laf etmeye bileler. Torunlarım 10% milli bilmeler. sınıflar açılan mı? Yok. Açılmay. Bizde milli sınıf meselesi mına bizim Красногвардейский rayonda. Topladılar ana babaların, ayttılar. Mana isteseniz milli ders subota konu da okuyacak hepsi. Milli ders için. Milli derske Kırım Tatarlar barsa başka ballar matematika deger важный урок. A Kırım Tatar ballar baracaklar milli derske. Kimse razı olmadı. Kimse. 5-6 gün okumaga kimse razı olmay. Avliyeti bizim Kurmanlı birinci mektebinde Tatar tili verilmey. Sizin yaşagan yerde bizim kartlardan sağım var mı? Var. 85-90 yaşında. 90 yaşına indi. Yok. 80 mına bu Esfuriya Ucapçena ağası var, Zevri ağa. Var İzzet ağa. Bizde Muradasилов bir televizorda göstergen ediler bir передачада. O avli ne yapa kартины. Doğma hayattan. Ой, qayerdan olganını bilmeyim. O adam çok şey aytır edi. Muradasилов. O bizde şınçık imam. Bek ne adam. Avli. Yaxşı Gulnar apte, pek meraklı sizden sohbet oldu. Sizge muvaffakiyet dileyim, çok sağ olunuz. Çok şey unuttum, конечно, потому что это после травмы этой головы.